Теректі ауданына қарасты Ақжайық ауданында сот отырысының залы ашылды. Салтанатты шараға Теректі ауданы әкімдігі және аудандық сот, Қазақстан Республикасы сот әкімшілігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшылық құрамы және Жайықтың Ақшағаласы атанған жерлес ақын Ақұштап Бақтыгереева қатысты. Ақжайық ауылында орналасқан Теректі ауданының нөмірі 2-ші соты Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен өткен жылдың 2-ші маусымында қызметін тоқтатқан сот жүйесін реформалау шаралары аясында сот әкімшілігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаменті бастамасымен қайта іске қосылып отыр. Пилоттық жоба ретінде мұны батыс өңірі алғашқылардың бірі болып жүзеге асырды. Сондықтан ауыл халқы мен зиялы қауымның қатысуымен салтанатты жағдайда ашылды. Халық деген әрбір іс бойынша қылмыстық болсын, азаматтық болсын, басқа да шаруаларменен тек қана сотқа жүгіну үшін Теректі ауданының орталығына барып тұрып, айналып келуге 260-240 километр жүрмейді. Ауа-райы жоға қолайсыз жағдайда осында келіп тұрып, ауылдың ішінде, қарапайым Ақжайық ауылының ішінде бүкіл құжаттарын барын тапсырып тұрып, осында жұмыс істеуге толық мүмкіндіктері бар. Және бұл тағы бір жеңісіміздің өзі осы мынау Ақжайық ауылында бұл республикадағы бірінші пилоттық іс істеліп жатқан, сондықтан маманды осында белгілеп тұрып, штат бойынша осында маман белгіленді. Отырыс залы толықтай жаңарып, ондағы қызметтерді ұсыну аясы кеңейтілген. Мұны ауыл халқы аудан орталығынан жүздеген шақырым қашықтықта жатқан елді мекендер үшін тиімді өзгеріс деп қабылдады. Бір жыл өтпей, нөмірінші 2-ші соттың Ақжайық ауылында әкімдік ғимаратында жаңағы залын ашып жатыр. Соның куәсі болып, ел үшін қуанып, жаңа байқаған боларсыңдар, халықта жиналып, соған қуанып жатырмыз. Өйткені осы бір жыл төңірегінде Теректіге барып келу, оған кететін әрбір шаңырақта шығындарын бәрін есептегенде қалтаға соғатын еді. Теректі аудандық сот залы аудан орталығынан шалғайда орналасқан, тұрғындарды сот отырысына қатыстыру үшін арналған. Мұнда кіріс және шығыс хаттарды тіркеу және халықпен байланыс орнату мақсатында жауапты маман бекітілген. Жаңадан ашылған сот залы азаматтардың мүдделерін уақытылы қорғау мақсатында Ақжайық ауылындағы әкімдік ғимаратында орналасқан. Мұнда Аңқаты, Ақсоғым, Шағатай және Шалқар ауылдық округтерінің тұрғындары өз құқықтарын қорғау бағытындағы арыз шағымдарын жеткізуіне болады. Мамандардың айтуынша, пилоттық жоба Қазталов ауданында жалғасын табады. Айым Сүлейменова, Виктор Прутков, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы.